Хей, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Қош KZ. Қалайсыңдар, достар? Бүгін мен, достар, Кассөп серверінде обзор жасайтын боламын. Короче, достар, сіздер осындай видео күткен болсаңыздар, сразу лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп отырыңыздар. Ал достар, мен дейтін видеоны бастаймын, біз кеттік. Короче, достар, мінекей, бұл біздерде Кассөп сервердің спавны, достар. Сіздер мына іште серверге кіргеннен кейін бастапқы наборды басқан кезде сіздерге осындай кит старттар береді, достар. Және, достар, сіздер осы серверде донат алғыларыңыз келсе, мына жерде донаттың бағасын біліп алыңыздар. Содан соң, достар, мына жақта рандом ТП деген бар. Рандом ТП дегенді бассаңыздар, сіздер дейтін выживание дейтін жерге кетіп қаласыздар. Ал шахта дегенді бассаңыздар, сіздер, достар, яғни шахтаға кетіп қаласыздар. Қазір сіздерге көрсетемін, мінекей, достар. Мынау біздерде, достар, автошахта, мінекей, достар. Сіздер осы жерде автошахтадан әртүрлі өзіңізге қажетті заттардың барлығын сындырып алсаңыздар болады, достар. Және, достар, мен сіздерге тағы да тағы бірдеңе көрсетемін, мінекей, достар, мінекей. Мынау біздерде Кассөп серверіндегі PvP. Яғни сіздер осы PvP деген нәрсені бассаңыздар, сіздер PvP алаңына кетіп, достарыңызбен бірге PvP-ласасыздар. Және, достар, мына жақта сумо бар. Осы сумода да сіздер достарыңызбен бірге сумоласасыздар. Және, достар, мына жақта біздерде донат кейс бар, достар. Сіздерде егер донат кейстің кейс алғыларыңыз келсе, онда Дарбоганың ВК-сына, яғни Телеграмына жазасыздар, достар. Сосын кейс сатып алғаннан кейін сіздер осы донат кейс ашасыздар. И содан соң, достар, қазір мен сіздерге көрсетемін. Так, короче, достар, мінекей, мынау біздерде короче, затты зачаровать ететін жер, достар, мынау дейтін. Мына жерде сіздер қолдарыңызда бір, егер сіздерде 32 лазурит болса, онда сіздер осыны басасыздар, и сосын сіздердің қолдарыңыздағы заттар зачаровать етілетін болады. Және де, достар, мінекей, мынау біздерде жұмыстар, достар. Мына шахтер дегенді бассаңыздар, сіздер шахтердің жұмысына тұрасыздар. Және ағаш өңдеушінің бассаңыздар, ағаш өңдеуші жұмысы және тазалаушы деген жұмыстар бар. Осы үш жұмыс бар, достар. Осы үш жұмысқа тұру арқылы сіздер серверде ақша таба аласыздар, достар. Және де, достар, бұл серверде дейтін тағы да бір нәрсе бар. Қазір сіздерге көрсетемін, достар. Қазір мінекей, так. Бұл серверде тағы да бір нәрсе бар. Қазір сіздерге көрсетемін, достар. Так, так, достар, мінекей, что-то. Так, мына жағында, достар, мына жағында екен, так. Так, және, достар, короче, мінекей. Ал, достар, мына жақта сіздер мына жаққа келген кезде мына жақта банк бар, достар. Сіздер мына банк дегенді басқан кезде сіздер ең әуелі банктан регистрацияға өтесіздер. Және сіздер банкқа ақша салып қоя аласыздар, және банктан ақшаны ала аласыздар, және банкта қанша ақша бар екенін білу үшін банк баланс деп жазасыздар, достар. Және сіздер банктан кредит ала аласыздар, достар, және кредитті жауып қоя аласыздар, достар. Өте керемет сервер, достар. Осы серверге кіріңіздер, ойнаңыздар, достар. Так, короче, достар, және мына жақта дейтін біздерде казино бар екен, достар. Сіздер осы казиноны ойнай аласыздар. Ол үшін сіздер осы казино ойнау үшін сіздер осы казиноға ақша тігесіздер. Және, достар, мына жақта дейтін сіздер ары жаққа қарай асып кетсеңіздер, онда сіздерде, достар, яғни выживать ете аласыз, выживать ете аласыздар, достар. Короче, достар, бұл өте керемет әрі қызықты сервер. Сіздер осы серверге кіріңіздер, достар. Осы сервердің, достар, осы серверді ашқан Дарбога, достар. Дарбогадан сіздер донат кейс алғыларыңыз келсе, онда донат кейсті сатып алыңыздар. Ал донаттардың бағасы, достар, мына жағында тұр, мінекей. Мінекей, достар, донаттардың бағасы. Сіздер осыны басып донаттардың бағасын, короче, біле аласыздар. Осымен, достар, менің видеом аяқталды. Видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Қош KZ. Келесі кездескенше сау болыңыздар.